Сәлем достар, мен бүгін сіздермен бірге Аружан, және де менің алғашқы видеоға, яғни YouTube видеоға шығып тұрғаныма қуанып тұрмын өте қатты. Мені құттықтап қойсаңыздар болады. Және де мен өз YouTube каналымда бір күндік влогтарымды және де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Ал ендеше біз бастайық. Менің бүгінгі тақырыбым ол бір айға қалай мақсат қоюға болады. Бір айға мақсат қою ол өміріңді өзгертуге алғашқы баспалдақтар. Сен алдымен бір айға мақсат қоймас бұрын бір күніне мақсат қойып үйренуің керексің. Бір күніне мақсат, мысалы таңертең тұру, жүгіру, үй жұмысын жасау деген сияқты басталады деп ойлаймын менің ойымша. Ал мақсат деген сіздер оны күн тәртібімен шатастырып алмаңыздар. Яғни кейбіреулері мақсат дегенді бүйтіп жазып қояды. Таңертең 7-те тұрамын, 7-тен 5-ке келгенде тізем жинаймын, 7-тен 10-ға келгенде тісімді жуамын, 7-тен 15-ке келгенде жаттығу жасаймын деп өзін мақсатпен күн тәртібін шатастырып, солай құрып қоятындар да бар. Бірақ ол мақсат емес, мен ойымша дисциплина деп ойлаймын. Білмейсіздер, қалай түсінесіздер? Мен әйтеуір өзімнің түсінгенімді, өзімнің 12 жыл бойы тәжірибемді, яғни 12 жыл бойы мен нені зерттедім, сол бойынша айтып өтетін боламын. Ең алдымен сен мақсат қойған кезде мына нәрсені ойлауың керек. Мен не істеймін, сонда кейін мен қалай болып шығуым керек, бұл нәрсені не үшін бастап жатырмын деп алдымен ойланып, өзінен сұхбат алып алуым керек. Содан кейін өзімнің мақсатымды бастасам болады. Бір айлық мақсат. Мен өзімнің блокнотыма жазып алған болатынмын, арнайы сөздерімді ұмытып қалмау үшін. Жаңағыдай мен айтқандай, мақсатты анықтап алуым керек. Анықта, зерттей, болжа, не істеген керек. Мысалға, біреулер спортпен шұғылданғым келеді дейді, бірақ оны жасамайды. Ұйқыны дұрыстаймын дейді, бірақ күнде ертең деп жүре береді. Сен сол ертең деп жүргенімен ертеңін бітіп қалуы мүмкін. Сол себепті қазірден ақ баста. Егер де мен бір сөзді қайта айта берсем, кешірім сұраймын. Кейбір сөздерде ойым бөлініп кетуі мүмкін. Екінші, мақсатты бөліп жаз. Мақсатты бәрін бүйтіп қосып жазба, мысалы, бір күндікпен бір айлықты, бір жылдықты мақсатымды бәрін біріктіріп жазсам, уже каша малаша болып кетеді ғой. Сол себептен осылай жаз. Айлық мақсатты аптаға, апталықты күнге бөлуің керексің. Мысалы, айлық мақсат ол 3 кітап оқу. Мысалы, бір айда 3 кітап оқып бітіруім керек. Апталық мақсат. Әр аптада бір кітап оқу. Я, дұрыс түсіндіңіздер, бір кітап оқу. Күндікте күніне 20 бет, 15 бет оқып тастау деген сияқты. Ол мақсатты бөліп жазу деп аталады. Осылай кішігірім баспалдақтардан өту арқылы сіздер ертең өте ойларыңыз тез жасап, миымен жұмыстанатын адам боласыздар. Өзіңнен сол мақсатқа уақытыңды бөлуің керексің. Ол дегеніміз таңертең, түсте, кешке. Сен таңертең өте күшті көңіл-күймен оянасың, әр күні сенің мүмкіндік. Сол нәрсені жақсы сезіммен оянасың ғой енді. Бірақ кейбір адамдар кешегі күнін ойлап, өте қабақтарын түйіп жүреді. Мен ойымша ол дұрыс емес, себебі осы нәрсені айтып кетейінші. Сен егер де өзіңнің қателігіңді, жаман нәрселерді ойлай берсең, онда
сенің миыңа зиян келтіріліп стресске түсуі мүмкін. Ал стресс бұл қарапайым нәрсе болып естілгенімен түбі өлімге әкелуі мүмкін. Таңертең сен маңызды істер жасап таста. Мысалға, кітап оқу, таңертең тұрып жүгір, өзіне көңіл бөл. Түсте сен жеңіл нәрселермен айналыс. Мысалға, қалай айтсам болады, кино көру арқылы өзінің ағылшыныңды дамыт деген сияқты. Кешке сол нәрселерді қайтала. Сен бір күнде нені түйдің, сол нәрсені кешке қайтала. Төртінші, ол бізде ең маңызды, ол жоспарды дәптерге жазуың керек, немесе телефондағы заметкаға. Себебі сен оны жазбасаң, ұмытып қалуы мүмкін. Тіпті қазіргі заманда ұмытшақтар өте көп. Ұмытып қалуы мүмкін. Сол ұмытқанның кесірінен сен бір күніңді құр телефонға арнауың мүмкін. Әсіресе көрінетін жерге іліп қойсам болады. Мысалы, үстелінің дәл қабырғасына жарға басыңды көтеріп қалған кезде сразу сол нәрсені айдан анық көре алатын боласың. Бесінші, апта сайын өзіңді тексер және өзіңді мадақта. Апта сайын өзіңді тексер дегеніміз, осы аптада сен не істелінді деген сияқты. Кейін осы аптада не нәрсе кейінге қалды. Мысалға, ой ерініп тұр, істем келмейді деген сияқты. Себептерін қара. Мысалға, сенің уақытың ол жағдайға қолайсыз болуы мүмкін. Мысалы, кітап оқуға сен мысалы 6-ны қойдың ғой. Сол 6-ға сен қыдырып жүру мүмкін, ата-ананы уақыт бөлу мүмкін, душ қабылдап жату мүмкін, өзіне көңіл бөліп жату мүмкін. Сол сияқты себептерін қара. Және сол нәрсені түзет дегеніміз. Ол уақыт қолайсыз болып тұр ғой. Енді сол нәрсені 2-ге ауыстыр, 3-ге ауыстыр деген сияқты. Ал мадаққа дегеніміз сен өзіңді құр біреумен салыстырып, ой мен мына аптада тек қана бір-ақ рет кітап оқыдым, ол мен үшін жетістік емес, басқалар вообще күшті бір аптада 7 күнде 7 кітап оқып тастайды деп өзіңді еш салыстырма. Сен салыстырсаң, онда барлық адамдан артқа қалып бара жатсың деген сөз. Солай, өзіңді мадақта, өзіңнің кішігірім жетістіктеріңді мақта. Мен мысалы, жұмыртқа қуыра алам, билей алам, сөйлей алам, видеоға түсе алам деп өзіңді мадақтау, ол қарапайым нәрсе емес. Сені жетістікке апаратын нәрсе десем де болады. Солай достар, сен алдымен бір нәрсені баста, кейін нәтижесін Аллаға тапсыр. Содан кейін өздеріңіздің қалай өзгеріп, қалай дамып келе жатқандарыңызды көресіздер. Ал неше менің видеома ұнаса лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Мен сіздерді жақсы көремін. Менің видео сіздерден лайк.